алғашқы программалау тілін қалай таңдаймын деген сұрақ сізді де мазалап жүрген болса, онда видеоның соңына дейін қараңыз. Программалау тілі сіздің таңдаған сфераңызға байланысты. Егер сіз мобильный разработкада жұмыс істеймін десеңіз, егер iOS-қа бағдарлама жазамын десеңіз, онда сіз Swift деген тілді үйрену керексіз. Егер Android-қа жазамын десеңіз, онда сіз Kotlin деген тілді үйрену керексіз. Ал егер бэкенд болса, бұл жерде бірнеше таңдау бар. Python бар, Java бар, C#, Go деген басқа да тілдер кете береді. Сондықтан бұл жерде енді өзіңіз әрқайсысын көріп, қайсысы сізге ұнайды, сонымен жазғаныңыз дұрыс болады. Ал егер вебте, яғни сайт жасайын десеңіз, онда сіз JavaScript деген тілді үйрену керексіз. JavaScript тілі басқа осыған дейін айтқан тілдерге қарағанда универсал тіл. Ол арқылы JavaScript үйренсеңіз, сіз бэкендте